ұпай есебімен жеңіске жеткен Бек Нұрмағанбет. Бек Нұрмағанбет. Жасы 22-де. Жастар арасындағы әлем чемпионатының жүлдегері. Ересектер арасындағы Азия чемпионатының жеңімпазы. Халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Ұлттық құраманың үздігі. Сөйте тұра биыл аяқ асты әуесқой бокста, кәсіпқой боксқа алмастыра салған спортшы. Әдетте керісінше болатын еді. Ұлттық құрамаға іліге алмай не іліксе, екінші, үшінші қала берді, төртінші нөмірде жүретіндер осылай жасайтын. Ал Бектің мына бір шешімі көпшілікке жұмбақ болып қалды. Біз бүгін кәсіпқой бокс әлеміндегі ең жас әрі ең жарқын кейіпкерлердің біріне ерекше тоқталып, кәсіпқой мансабы мен жеке өміріне қатысты тың ақпараттармен бөліспекпіз. Бекті спорт мамандары мен бокс жанкүйерлері жақсы таниды. Түркістан өлкесінен шыққан спортшы жасөспірімдер арасында да, жастар арасында да өзін керемет қырынан көрсете білді. Бертін келе сол қасиетін ересектер арасында да танытты ғой. Тіпті әнеміне олимпиада чемпионы болады деп те топшалаған көпшілік. Бірақ биыл нақтырақ айтқанда жаздың ортасына қарай аяқ асты кәсіпқой боксқа ауысқанын естігенде аң-таң болдық. Себебін сұраудың сәті енді түсті. Әуесқой бокста мен Азия чемпионатынан кейін, біріншілігінен кейін, бірінші нөмір болып кішкен аямын, мен алдым, оның алдын ауыратын жаттығы жарақат болып жатты. Сол жарақатым Азиядан кейінгі жаттығуларда қатты әсер берді. Мен операцияға түсіп қалуға мәжбүр болдым. Содан кейін менің жазылу процесім кішкене ұзарып кетті де, әлем біріншілігіне қатыса алмай қалдым. Одан кейін әлем чемпионатында Бейзе Нұрдәулетов бауырымыз жеңіске жетті. Сол лицензиялы жарысқа сол кетіп лицензия алды. Одан кейін біздің менің ойым ол жақта уақытымды өткізгенше, алда әлем чемпионат, олимпиадаға барамын деген қанша уақыттар кетеді. Оған дейін уақытымды кетірмей, осында кәсіпқой боксқа ауысып, ер тарап жұлдыз сәтін бастай берсем деген ниет болған. Құдай қаласа сол мақсатта жүріп келеміз. Түсінікті. Бек қазір бірінші ауыр салмақта өнер көрсетеді. Бұл 79 келіден сәл жоғары аралық қой. Және айта кету керек, осы дәрежедегі қазақстандық боксшылардың көшін бастап тұр. Бүгінге дейін бірер жекпе-жек қана өткізді. Соның өзі әлемдік рейтингтің алдыңғы жүздігіне кіруге әбден жеткілікті болды. Және байқағанда шығарсыз, бұл үлкен көштің басы ғана. Тағы бір қайталап өтейік. Кейіпкеріміз қазір небәрі 22 жаста. Бұның салмағында 1600 боксшы бар, боксшы рекордтары тіркелген дүние жүзінде. Соның осы өткенде африкалық боксшы жеңіп, жүздік топ жүздікке кіріп. Где-то 79-80 орында тұр ғой боксшы. Енді бұл жерде жаңа топ жаңа 50-лік дейді, 15-лік дейді, соған қарсы олардың енді салмақтарында чемпион жаңа Артур Бетербиев бар, Ковалев бұрынғы, даже Альварестің өзі де сол салмақта әлем чемпионы. Бұл жерде бірақ олар топ 15-тің малдары, енді оған дейін асықпай құдай қаласа мынау жаңа 50-лік дейді, жаңа 100-лікте қазір тұр. Осы екінші жекпе-жегім менің алда рейтингте мүлдем жоғары тұрған тұғын. Тіпті алда жоғары тұрғаннан кейін мені белдікке жақындату мақсатында солай екінші жекпе-жегті ұйымдастырған болатын. Одан кейін үшінші жекпе-жекті маған белдікке төбелесуге не берді, мұрсат берді біздің промоушен. Мен енді жасым 22-де болғандықтан кішкене жастығыма салдым. Мен кішкене тағы бір 2-3 бой өткізейін деген басшылардан рұқсат сұрадым. Мен үйренейін бірінші, өйткені жекпе-жек белбеуге өтетін жекпе-жек 10 раундтық екен. Мен 6 раундты енді ғана бокстастым. Енді алда 8 раунд бар. 8 раундтан кейін бұйырса 10 раундқа шығып белбеуге шығам деген ниет бар. Кәсіпқой боксқа келгендердің қай-қайсы да чемпиондық белдіктерді иемденіп, әлемнің үздігі атануды армандайды. Бұл арман Бектің де ішінде жатыр.
Hazır Kanat Orakbayevpen birge şeberligin şıngdap jür. Bilekti bapker, Äwisqoy boks pen Kasipqoy boksta salıstıruğa kelmeydi deydi. Ötkeni bunda joğarda aytılıp jatır qoy. 6, 8, 10 tipti 12 raundtıq jekpe-jekter bolat. Soğan sekiz tabandılıq pen техника керек. Бектің бойында кәсіпқой боксшыға қажетті барлық қасиет бар. Енді оны одан сайын жетілдіріп дұрыс бағытқа бұру ғана қалғанын айтты. Ерекшелігі сол кейіпкеріміз шетелдік боксшыларға еліктемейді. Қолда бар алтынның қадірін білу керек дегенге келтірді. Мен негізі кішкентайымнан Әділбек Ниязымбетов ағамыз бен Жәнібек Әлімханұлы ағамызды қатты қызығатын. Боксының Жәнібек ағамыздың қолы қатты, соққысы қатты. Нокаутқа жіберетін соққысы көп болушы еді. Әділбек ағамыздың ақылды ойын, аяғы ұнайтындығын. Екеуін біріктіріп, типі өзім ойымды, соларға ұқсаған кеп екеуін қосып, сондай бір стиль жасам деген болатын басында. Екеуіне бірігіп жүргім. Қарап, Құдайға шүкір, сол кішкене келіп отыр. Әділбек ағамыздың кішкене ақылдылығы, аяқтығы жүргені, Жәнібек ағамыздың жаңағы соққысы қаттылығы, кішкене бір-екі нокауттар жасадым ғой. Содан кейін сол кісілерге қайта еліктей бастадым қатты. Болады екен ғой деген ниеттен. Басқа шетелдің нелерін боксшыларын былай көмір тұтпаймын өзім. Негізі қазақтың боксшылары жетеді көмір тұтатын. Бек өте қарапайым жігіт. Рингте қаншалықты керемет болса, өмірде соншалықты қарапайым. Ұлылығы кішілікпен параллель деген классиктеріміздің өлеңін еске салады. Бұның қарапайымдылығы сол тіпті өзіне лақап ат та таңдамаған. Шоуды да ұнатпайды. Ұнатпағанда ұяла ма әлде тәрбие сондай ма, әйтеуір кәсіпқой бокс негізделетін осындай нәрселерге тұйықтау. Оның ашыла түсуіне отандық промоторлық компания мұрындық болып жатыр. Қазір Бек атыраулық компания қанатының астында жұдырықтасып жүр. Міне бұндағы жағдай әлгі мақтаулы шетелдік баламаларынан артық болмаса кем емес екен. Бізге енді былай шын айтқан кезде үлкен нелер жаңа бір мүмкіндіктер беріп жатыр ғой. Жаңа қонақ үйі бар, витаминизация дейді, медицина, дәрігеріміз бар, қосымша қасында тағы жаттықтырушы бар. Біз спор залдарымыз бар, жаңа Алматыда партнерский залдарымыз бар. Мысалы бәрі көмі тек бұл жерде ешнәрсе көріп тұрған жоқ, тек жұмыс істеу керек еңбектену керек болды. Ендігі жылы 2021 жылы наурыз айынан бастап бізді жоспар бойынша Англия мемлекетіне барып, сонда тәжірибе алмасамыз спарринг партнерлармен бірге. Одан кейін 3 ай Америка құрама штаттарында тәжірибе алмасамыз, сонда кәсіпқой боксшылармен бірге тәжірибе алмасып, өзімізге тәжірибе жинаймыз. Сол жағдайды жасап отырамыз. Осы промоушынымыз көбісі шетелге шығуына Америка, Англия елдерін айтады ғой, кәсіпқой боксың меккесі деп. Құдай қаласа сол меккеге бізді апарат деген жоспарда, Құдай қаласа алдымызда. Қалай болғанда да Бекке сәттілік тілейміз. Кәсіпқой бокстың ауыр салмағында қазақ жігіттері саусақпен санарлық қой. Солардың алдында тұрған жерлесіміз келешекте әлем чемпионы болады деген үміттеміз. Өз айтты ғой, 2-3 кездесуден кейін белдікке таласам деп. Соған сәйкес біз де жақын болашақта жарқын жеңістер күтеміз. Одан кейін олимпиадаға қатысты да бұрынғы арманы орындалып қалар. Қазір кәсіпқой бокс пен әуесқой бокс арасындағы шекаралар алынып, спортшылар мүмкіндігі кеңейтіліп жатыр. Осы тұрғыда Бекке және Бектің жанында жүрген отандық мамандар, отандық промоутерлер, отандық менеджерлерге ақ жол тіледік. Біз бұндай бағы мен бабы жарасып тұрған жерлестерімізге ақпараттық қолдау танытуға әрқашан дайын екенімізді айтқымыз келеді.